Так, баршаға ассалаумағалейкум ағайлар, қалайсыздар, амансыздар ма? Так, бүгін басладық, бірақ ағайлармен бүгін общение қалмаймын, сөйлесе алмаймын жігіттер. Себебі 3 минут задержка бар, бірақ қарап отыру мүмкін сіздерге, короче, минимум 3 минуттан кейін барады. 3 минуттан да даже көбін бар, жігіттер. Өсіп барады задержка, азаймайды. Серьезно, задержка бар ма, жігіттер? Так, жігіттер. Бүгін турнир, мен даже ойнайтын мен емес, мен де жігіттер ойланып қалыппын. Именно тегін жігіттер. Турнирде келесі қатынасатын командалар үшін жігіттер. Личный команда болса, короче, білгенімізше птес минус қыла аламыз. Ешкімге тыңламауға отырмаймыз жігіттер. Экзе, эмулятор болмайды. Хомчик, эмулятор болмайды. Именно экзеге товар бермедік. Simple place. Что-то.
Ебать. Так, не болғанда жігіттер. Тек регистрацияда барлар ойнайды бұғана. Қалтамда.
қазір XP полный кей кетемін қазір XP. Сонша адам қарап отырып тұрда жігіттер. Сондай енді көп командалардың турнирі бірінші мәрте ойнауы жігіттер. Сол үшін. Бірінші ойыннан бастап солай төлі берсек, ендігілер аңсатылы болады. Хомчик, эмулятор болмайды. Егізі. Бәрібір лишний брат сенің лишний ұлма қағидая бойсымадыңдар ма жігіттер, осы матчта очко ұлма алып тастайды. Құр командаңызға зияныңыз тиіп жатыр бұл жерде. Қызлар бар, қыздарға ұлма қағидаям жоқ жігіттер. Так, бірінші ойында чисто, ешқандай лишний игрок келмеді.
Так, жігіттер, азар матчқа кіреміз. Так, қайтып шықпайтын қыз берейік. Бірінші матч қазір. Окта, Нова. Өзі команда қарсыласуға. Евайт. Так, нормально жігіттер. Болды. Полностью турнирға болды. 16 команда, әрбір группада 17 командадан, қалып қойған команда барлығы регистрациядан өтті. Дауыс бәрісіз, 16 команда. Так, қазірде бір команда айырлық. Қалған командалар RGG, NX бір жерде спот сайланған. Кейін командалар жігіттер. Қарап, көріп, үлгі алып, қайсы тактика, қайсы ойын удобно болса соған қарап пайдаланып көрсеңіздер болады, короче. Бұл жақта Night. Қазір кімдерде примерно жігіттер килл болған көреміз. Night'та, Night Шохада 2 килл. Шохада. Да, ашылмаған карталарда ашады жігіттер. Енді турнирде жігіттеріміз. Себебі Шоха соқ килл алған почти көрмеппін жігіттер. Да, ең жақсы ойыншылардың бірі, бірақ та қателесет бар. Енді бұл жерде MG, уже MG. Аха. Бұл жақта Экзе. Экзе. Мирон, Уэро. Так. 2 килл. Екеуі көрді, себебі біреуі эмулятор. Енді екіншісін білмеймін жігіттер. Так, Кунграт eSports. Қызлар. Жігіттер, қызлар бар. Это фул команда, оларға ешқандай шарт қоя алмадық, шарт қоймаймыз. Қызлар көбейсін бізде. 2 команда бар турнирімізде. Максимально общий 51 команда қатысып отқан болса, қызлар 2 группаға түсті. Бүгін ойнайды именно осы қызлар, Girls Gang и Fire Ladies жігіттер. От қызлар. Бомба қызлар, от қызлар ма? Сондай команда жігіттер беріп отырсақ. Қызлар бар, қызлар. Как және Кунграт eSports. Меніңше, әмесі очко ойнайды. Да, жігіттер. Қазірде бітесілерге өзгес кіртілген көп жақларда, бірақ бізде өзгес кіртпедік. Қызлар жігіттер. Қызлар өтіп кетсе, топ 5 проход жігіттер. Әрқандай жағдай күзетілуі мүмкін. Алдыңғы турнирімізде мәселен чемпион жігіттер. 4 картадан 2 күн ойнаған болсақ, ең ақырғы картада 2 картада топ ойнай алып камбек қылып шығып кеткен еді жігіттер. Есте қаларлы болды. XP, Лухам, Ялон. Жігіттер, арқайын бола берген ана лого, басқа есатын болмайды жігіттер.
Так, жігіттер, hazır. Фемида, зонадан ол. Қыздар, что за команда болу керек. Біз сіздерден үміт етіп отырған жігіттер. Қыздар, беби, жансылық, нала. Фемида зонада. Да, жігіттер, урон аз. Нова. S4TS, Найт. Жігіттер, тау. Мына файтта жігіттер, мен өзімді жігіттер. Мына файтта қайсы команда ұтады деп айту қиын. Әрқайсы файтта. Топ-5 проходтан айта алмаймын жігіттер даже. Әмме команда бір-біріне қорқып тұрды. Спаль. Вообще, он равен мачо. Найт. Жігіттер, бірінші группа жігіттер түсініксіз. Себебі бірінші команданың атына жұлдыз команда, екінші командаға Олтар командасы ескі Азелде ойнап кеткен команда жігіттер. Файтер группа адам болсан изолация жігіттер. Аз бағып кетеді, біздер контрол алмай қаламыз. Бүкілдер просто так жігіттер азы көтер алмай қалады. Әмме эмоцияға толып тұрған уақытта RGG, MG Мне файтиктер. Сөйле салмаймын жігіттер. Ванс кетіп қалды. Стрэнджерден. Фантом. Слайшер. Новшик. Стрэнджер. Аха. Ванс. RGG. Ебать, мына жақта файт. Кэн. Урати спорта. Команда капитана. Минус. Да. Батя. Бека. Лавли. Каркалпак, Реймов, Ултуре, Коко, Гвардия. Жігіттер, именно әзірде
ертең бұлардың күнеге даярланып отқандар бар. Көріп даярланып жігіттер дух алып әртүрлі жігіттер. Лишний әрекет жігіттер. Біздер иманда жүргеніміз жүрсіздер тарапынан жігіттер. Қору қоймаймыз. Көп көлемегіңіз жігіттер. Раймов. Это сас. Да, кер, жігіттер, кер, қанша, кока, Раймов, бірақтарда жақсы ойын ашылғандай дедік бар екен. Кен да бірақ вообще ашылып тұрмады ғой. Кеше бірақтарды вообще ақыра 2 күнімізде топты бермеген команда еді ғой. Кунграт Еспорт, кер, Каракабак, Раймов, 3 нөктерден кока, күнменіз. Деген менен күтесі, кер, Каракабактар. 12 команда 29 игра. Экзе. Короче, King Fight бізде. Толықлай. Альфа. СС. Давайте, жігіттер, лайкларды толтырып отырайық қане. СС. Гуат, Гафа, Эвил, Гара. Регион. Экзе. Аха. Регион. Да, бұл жақта Экзе. Бұл командардан біреуінен. Бір игрок, бұл біреуінен 2 игрок. Yani Экзеден 2 yok. Адаспасам регион. Оңатсықы. Да, тағы регион жігітті 95 регионный командасы бар, ол төрткі. Олар басқа группаға тұрса. Сразу дем бермеске жігіттер сразу таусылды масана кейін башек. Аха, регион. 5-6 пресс, 2 болуына қарамастан. Эмулятор полностью жігіттер кик болды. Эмуляторлар. 5-8. RGG. Да, 8 килл. Жаман емес. Деген мен жігіттер Ванс, Курмер, ашықша бар болып кеткен. Стрэнджер, Фантом, Нопшик, Слэшер, как? Ажер, Кингс Пауэрда. 6 килл. Так, бір минус уже. Так, минус пал. 95 регион, пол минус. Снова минус. S4S минус. Альфа минус. Найк. Минус Узбекистан. Россиянрек. Минус. Эникс минус. Яркарапак минус. Стар минус. Ендігі. Топшын күрес. SS. КН. Кингс Пауэр. Экзе. Қыздар да бар. Йооо, жігіттер. Я, так. Олар да осындай топ 5-ке кіріп жіберсе нормально. Кейінгі негеге шығалады. Стабильный. Математический писап қосып. Нала. Бебиді тасап кетті. Қыздар да тактика жақсы ойнай алады екен. Жансұлу. Жалпы зонада. Дубай. Уэрдон. Да, қыздар да елі бар. Ескелі алады. Кунграт Еспорт бұл жақтан, Кингс Пауэр бұл жақтан ротация қылуды. 6 команда тұрады. 6 команда 18 игрок. Экзе. МЖ. Açık көп керек МЖ-ға. Так, 3 килл. Лучший блок. СС игроктан ағаса. СС тафол. СС қандай дәреже білмеймін жігіт. Таза команда, таза подарок бізге. Год. Эвел, Гара. MG-дің қасына дейін тіреп келді ғой бұл SS. Да. Ну, вообще, да, Эвел бұл жерден. Мақарап кел алып жердерсе болады. Архен бұл өбенлер жігіттер. Задержка бар. Чатты толтырып отыра берсеңіз де болады. Қарқарым басыла, бұл жігіттер. Экза. Уэро. 7 килл. Командасымен. Кунграт Еспорт. 6.
команда. Так. МЖ, естественно. Ортасына файтып көреміз. Сойда. Эвилді басылмай. Гара бұл жақтан поддержка берді. Стрэнджер нок. Жақсы күрілқанын. МЖ командасына. Гара басып керуде. Нок. Слайшердан. Вот. Эвил. Да, уже минус. Бұл жерде жігіттер осында кезде как уақытында жүріп болмайды. Басты мелады ғой турма игрокларыңыз минус болса. Ярмы себя берем, давайте, Эвил! Ё-моё! Да. МЖ. Келесі килл, домла. Килл туда. Вот. Да, тут бір десекте болады. Бір нок. Сейчас. Алда. Мурат Еспорт. Экзе. RGG бар. Мурат Еспорт. Ортаға басылып түсіп келуде. 3 игрок. 5 килл. 5 команда 10 игрок. Батия. МЖ. RGG. Экзе. Кингспар. Мурат Еспорт. Лавли. Бека. Батя. МЖ. Да, МЖ зона кіру керек. Дегенмен бұл жақта Батя, бұл жақта так, яғни RGG рукалар қорғап тұрмаса керек. Нок. Батя жақсы құтыл алды. Нок. RGG бұл жақтан поддержка жіберді. Бұл МЖ пайдасы еді. МЖ келіп өз килін алды. Дегенмен бұл жақта Мурат Еспорт және командасы Лавли. Да, қарап тұрмаса керек. Да, нок, домлылық. Фантом. Бека, не істеп тұрсың, Бека? 4 команда шет игрок. Аха. Экзе. RGG. Кэн. Жігіттер, Мурат Еспорттан МЖ минус қошыралды. Как? RGG-дан Экзе. Енді 2-2. RGG. Хамде Мурат Еспорт. Да, группада бірінші орынмен шыққанам өз алдына абырой ғой енді. Бірақ топ-5 проход. Как? Топ-5 жігіттер топ-5-ге ілген, яғни рейтингінде бүгін жұма қыланады. 5 карта ойнаймыз. Ерангел, Мирамар, Салнок, Ерангел, Мирамар. Да, жігіттер, барлығы әсерсіз қарпақтың игроклары. Қарпақтың байрағы тұрға. Коммент жаза беріңіз, сразу қайтаруға әрекет етемін, бірақ 3 минуттан келді сіздерге жауап. Шатқа үйреніп қойыппын, жігіттер. RGG, Мурат Еспорт, Регенек те, Мурат Еспорт. Өзіміздің балдар жігіттер барлығы. RGG 9, Мурат Еспорт. Қоңырат атынан білсеңіздер болады. Зона 2 командаға әм тең. Да, Мурат Еспорт. Да, анық айту қиын кейін зонаға дейін. Да, Мурат Еспорт. Енді RGG асықпаса болады, күтіп алса жақсы. Мурат Еспорт. Мурат Еспорт пайдасына бермей қалды зона. 2-2 күштер тең. Киллер 6-8 килл Мурат Еспортта. Ал RGG-да 13 килл. Лавли Бека. Батя класс. Аха, Лавли Бека. Амде, қарсыластары. Газик. Амде, плеер. Так, плеер. Бір дана игрокқа ғана ұрсат бар жігіттер. Көрінен уақыты жемекінен өзден дедік, дегенмен бізге шығып қалдық, бізден кейін игроклардың арамызда проблемалар болды. Проблемалар RGG пайдасына. Бұл жерде зонада поддержка жүрді RGG-ға. Асықпады. Асықпау керек еді. Асықпады. Өз ойынын білді. RGG, Азик, Ласк,
AGG, Azik, Lask, так, player, hamda Vance. 15 kill komandasi bunda Azikdan 2, Laskdan 7, tak player 5-1, 15 kill. Esport da jomon emas, top 2 hozirda. Da, birinchi match uchun jomon natija emas. Everest 0, Beka 2, Lovely 4, Batya 2. 8 kill Murat Esport uchun. Exe 2 yurak bo'lganda qaramasdan 8 kill men. Top 3, MG bo'lsa top 4'te. 2 3 1 2 kak. 8 kill. Жақсы. 5-ші орында Kings Power. 3 2 1 6 kill жігіттер. ACS Sigma Squad, яғни 2 kill. 7-ші орында болса қыздар. Так. Girls Gang 0 kill. XP 8-ші орында 0 kill. Straight 3, яғни 3-ші өші как 0 kill. 95 0 kill. Enix Next Family 0 kill. Alpha 12-ші орында 0 kill. KR Қарақалпақ 1 kill. Да, жақсы ойын көрсетіп отырды Қарақалпақ. S4S 3 kill. Knight 2 kill. Как Nova 6-ші орында 0 kill. Senrech 0 kill. Так, көріп тұрсыздар жігіттер. Қазірде бірінші матчта RGG, яғни Reginek Team командасы 15 киллмен бірінші ойында топ 1-мен бастап берді. Үміт жігіттер кейінгі матчтарға. Елі алдымызда 4 карта бар. Сол менен бірінші группаның тағдыры шешіледі. Дауыз? Да, жігіттер көреміз. RGG, Lask ең көп килл қалған игрок, яғни 7 килл. Lask аха. Ең жақсы игрок, Azik как финишер. Lask ба? Ну, короче, Lask игрок топ по жігіттер, короче.
не бывает. Еблет қой. Короче, түсініксіз жағдайлар болып жатыр. Айрым командалар бар жігіттер. Анау қылады, мынау дейді, анау дейді. Біздің екі игрокке кетіп тастаған дейді. Короче, сондай заттар болады. Себебі компьютерден кіріп бара жатқан жігіттер. Өз игроға кіріп жатқан игрогі жоқ жігіттер. И нонейм ашып басы жақтан игрок кіргізіп жатырыпты. Ертең солар айтсам, вообще так еркек болмайды. Біз ешкімге гав айтыспаймыз. Именно личный зат қылды ма, прям кик. Уже азыр бір команда қуылды жігіттер. XP командасы жоқ. Ебай.
Ебать, жігіттер. Өнер деген масқара. Қиын болып отырыпты. Түсініксіз жағдайлар вообще так. Это турнир көрмегеніміз бөлініп қойып отырыпты ғой жігіттер. Түсіндіріп отырыпты. Бір командар қатында ерекше жігіттер. Қыздар бар, қыздар отырыпты. Өзінің слотына барып тұрады даже. Үндемей бар. Бірде бір ешқандай түсініксіз жағдайлар шығармады. Қайта қыздардың опыты бар ғой. Балалардан көре біздерде турнирлерде. Давайте жақсы жағдайға бақырайық қане. Нова. Яникс. МЖ. Да, барлық команда дәуегер. Лайықлы. МЖ. Стрэнджер, Фантом, Нубчик, Слайшер. Фантом. Опа. Енді чат солды көрсеңдер болады. Сенім қате қылмасаңыздар. Как сол жігіттер бүгінгі сізден көріп отырсаңыздар, қателерді қайтып отырамыз. Ертеңдерде де қате сол қате болмайды. Так. Нова. Аха, МЖ. Дәслеп көкелерді алды. Бұл команда 50 игрок. Ж, МПЖ. Бар қайда? Нова, МЖ. Осылар кеткілді. Фантом еске ойнады, я? Нубчик, не МЖдан ноги. Нова, шо? Тут команда картоз игрок. МЖ, Нова. Шоха, Ахмедов. МЖ өзі келеді. Камбек көтеліма. Да. Я. Камбек. МЖдан жігдер. Фантомның жақсы ойны сабына. Слайшер, Стрэнджер. Нубчик. 3 игрок ногайда. Найт. Найт пенен SS жігдер. Найт Волф. Өзбекстанның емеймалар. Ал SS болса Sigma Squad бізде. Командар пайда болды. Прақыларды өнер жүрген команда жігдер. Бірнеше командар пайда болды. Бектерісі солың есабынан созылды. Бекіл әгі жігдер. Атына лайықлы үлкен лига. Вообще так. 3 күн финалға шекем 3 күн өзі бас ауру болайын етіп нормально. Кинг, Страх, Шоха. Гафа. Гара, Гот, Гафа, аха. Шоха. Грать. Гот. Шоха минус. Сам қалды. Кинг. Кинг, Страх. Гара, Гафа. Гафа басым өткізуге әрекет, Страх қалай күтіп алады. Қандай техничный шаққан елгіміз. Сковородка. Да, минус. SS игроклары. Бізде таза команда, таза таланттар. 4 килл.
У них команда Харпер игрок. 95, Альфа, Экза, Кен, RGG, MG, Сенрих, S4S. Frozen, Туран, Альфа 154, Митик, Каха, Альфа и Рухара. Қалайсыздар, жақсы, шүкір жігіттер амансыздар ма? Это зор бүгін. Zonadan peshkom hareket. Bu жақта King's Power var. Straight 3. Aha. Raven. Aha. Альфа, оларда альфа күтіп алады. Ебать, нококта. Бар игрока. Альфа игрокадан біреуі минус. Бұл қай жаққа баратыр? Игроктың командаласын алуға баратыр еді. Да, бұл да. Аптечка, жоқ айса. Да, басыма түзу керек бұл жағдай. Да, нок. Да, әзірде өзді нок болады. Да, зонада King's Power, Exe Squad. King's Power деп бұл жігіттер. Кунрат eSport. Бұл жақта MG, RGG, Lask, Phantom. Екінші нок RGG-ді. Vance. Нок. Бұл жақта Азик. Слайшер MG-дан. Phantom. Слайшер 2 нок. Да, 2 ласты тұрғызу болады. 3-ші нок даже. MG-да. Stranger. Да. Бұл жерде RGG. MG руталарын үстінен, яғни массагет сақсы үстінен. Жеңіске жасы бұл файтта. RGG, Азик, Lask, Vance. Жаман емес, 7 килл уже. Альфа. Альфа, Туран, яғни жалғыз қалды Альфа үшін. S4S, Кунрат eSport пенен жігіттер файт қылады енді. Батя, Бека, Лаулеми, Эверест, Simple, Нурлан, Капtain, Страх. S4S, Кунрат eSport. XP-лар қайда? XP жігіттер қуы жібердік. Кіріп атқан еруі жоқ, қатындай дауыс шығарады. Сол үшін кетті XP. Бірақ нормальный абырой алды. Қандай абырой алды жігіттер? Ол қыздар тыныш, қыздар өз орнын біліп,
өздері қағидаларға бойсынап қыздар қатар жүретін еді. Қатындай бір шығарғаны үшін болып кетті. Экспре. Һәм менің мазасын алғаны үшін. Жоқтан жоқ, боқтан шығарған үшін. Ulan. Bak, сипал, каптай. Назад. Эверест. Команда uzuşu керек. Мурат eSports, Эверест, Батя, Бека, Лавли. Батя. Орал кнопку показал. Четвертый ящик игрок, но. Бека. SG. Қойдық кірісуге тайын сойда. Қасында S4S, и бұл жақта Мурат eSports. Қалың командалар зонадан сиясте кіріп керуде. Экзе. Бека. Экзе спортчаса. Батя. Лавли. SG. Ё-моё. Where? Хомщик. Эверест. Батя. Мурат eSports, Экзе Squad барлығы бір жерде. Батя. Лавли. Ю. Батя. Нок. Хомщик тарапынан. SG. Трейд үш командасынан килл алуда. SG. Регини. Азик. Бір алты.
10 kill. Exe. Miran. Öteş varsa akay. Senre. Men. Sanbes. Bu жақта Альфа. Естественно, ruhlanarsa. 7 команда 11 игрок. Яғни дуо сол игрокlarımızın команда. GG. Ажел минус. Топ 7. Топ 5. Орнос. Ванс. Бұл жақта 95 район. Газик. Ванс. Хуанчик. Тут команда. RGG, SS. Kumrat eSport'tan da var. RGG, SS, Kumrat eSport. Hem de Alfa. Topşun Gres. 4 komanda gruplarına. Oha, Vans. O da Zajim. RGG grupları kurtarı var. Vazgeçer. 5, 16, 18 kill. Общий. Очень жақсы позициялы әрекет, бірақ Лавли бой. Яқ Лавли ме. Kumrat eSport игрок анарға айтсақ. SS, RGG, Kumrat eSport. Лавли әрекет. Әрекет тұтыпты. Бір ғана оқтардан жеш жүрмеген Лавлині. Ол нормальный птес алып келе алады қазір. 4-5 ке Kumrat eSport. Топ 3 ана қазірде. RGG, SS, Kumrat eSport. Аха, минус. Азик тарапынан. Азик, Ванс. Минус.
Короче, екінші матч жаңадан салатыр жігіттер. Түсініксіз жағдайлар болған себепті өте бермейміз деген давам етеміз тоқтаусыз. РЖ Азик, Player, Lask 1, как 9 килл, 12, 21 килл жігіттер турнирде. Жаман емес. РЖ, қазірде бірінші группа. 3 группа бар өзі вообще. 17 игроктан, елу бір команда. 17. Ё-моё, жігіттер, РЖ, 21 килл. Жаман емес. Кумурат Еспорт, 5 килл. Так, игроклармен жігіттер. Себебі уақыт жүдә аз, сол үшін командаларда тарс-тарс айтып, киллін айтып өтіп кетеміз. СС 4 килл. 3-ші орында. Альфа 0 килл. Топ 4, топ 5-те Экзо Squad 3 килл. 6-ші орында 95 регион 3 килл. 7-ші орында Kings Power 6 килл. 7-ші орында Senrix, 8-ші орында Senrix 1 килл. Straight 3 1 килл. 9-ші орында 10-ші орында S4S 0 килл. 11-ші орында Керка Ропак 0 килл. MG 6 килл. 13-ші орында Knight 1 килл. 14-ші орында Nova 3 килл. 15-ші орында Enix Next Family 0 килл. Ал қыздар болса 16-ші орында 0 килл. Ал жігіттер, көрдік. Енді кейінгі матч. Ең көп килл Азиктен 12 килл. Сразу başladı.
Бай, жігіттер. Енді екінші матч болса, яғ, үшінші матч жігіттер. XP олым ойнамайды жігіттер. XP кетті ол. Қатындай команда деген бар ғой, XP. Короче, матч санок. Да, балалар желание бар, просто так бізде тазадан кейін командар бар. Даже бар ғой жігіттер, слотта тұруды білмейді ғой. Бір жағына күлгің келеді. Енді зор білмейміз. Азырда не болып кету ғой. Короче, алдында 3 карта бар, жаңада 2 карта тосық. Санок, Эрангел, Мирамар. Бізге бара жатып отыруы керекпіз. Опрос қойдық. Негіз 4 картамен енді кеш бастағанға кейін анау жігіттер дауыс шешті болды ғой. Опрос қойдық. Балалардың өздері қалайды. 5 карта. Өзіңізден көрмейміз біздер. Давайте жігіттер картады көрейік. Жігіттер, 14 команда қажет игрок. Ебай. Так. МЖ, слайша, стар. Яғни стрейт игрок болды. МЖ, стрейнджер, фантом, слэшер, нубчик. 3 команда қажет игрок. МЖ, стрейт. И слэшер байқаған жоқ. Нова, яғни Өзбекстанның игроклары да бар. Һәм немісте бар жігіттер, һәм группамызда бар Нова. Ал, капитан. Стрейт. Энуар, жақсы тұтып алды. Стрейт руклары басым өткізе алама. Оншығым МЖ рукларда келіп жетсе керек. Да, әлбетте. Фантом, слэшер, нопшик. Стрейт, Лонери, капитан. Нова, Шох, Борзи, Джокер. Ахмедов.
Straight. MG'den düşünceliyor. Yeah, I think straight minus. MG. Nasıl geçsek? Nova. Meadows, Joker, Shaw, Borzi. Borzi. Joker. Minus. Ya. Nok hazırca. Da geri devamlı. Игрок var söyle. Stranger. Slasher. Ага. Новшик. Yakın nok. Nova'da. Stranger. Жалғыз болуына қарамастан басым өткізуге әрекет етті жақ фулл сквотқа қарсы. Да, оған дейін тұрғызып ала алады. MG. Nova. Baby. Қыздар, жігіттер. Қыздардан файт. Жігіттер, қыздардың да орны бар киберспортта. Ағайлар, азды көресіздер. Зона сартына қысайды. Қыздар. 2 кило қазірде. Ё-моё. Да, ойыннан қашатын команда қысайды. Нала, Жансулы, Фемида, Беби, 2 кило. Ондай сонда. Жақсы, қазірде 11 команда қып бір играм. Елі шанс бар. Жақсына тезгер салмаған болса, себебі болса да. Алдымызда 3 карта. Именно осы картаны қосқанда. Одан кейін фул Ярангел, Меграма және 2 карта бар. Нова. Борзи. MG var. Stranger. Зона кішкене дегенмен 38 еуро. Қызлар. Так. Нала, Жансулы, Фемида, Беби. Бұл жақта 95 еуро қары. Ол алады. Регион. 95 регион. Спорт. RG. Және тоқмасқелуге жақын. Knight. Kings Power. Enix. Экзе. Так, ойымына жігіттер бұл команда, яғни бұл бүгінгі болатқан группа, бірінші группа, 10-шы майға туры келген, кеше рандом түрде группаларға бөлдік, командалар халқыларым бар екен деген ошибка бар. Дегенмен жігіттер барлық орнына түсіріліп салпастырылды. Бүгінгі күнде мәселен
Жұлдызлар группасы деп атадық, яғни Group of Stars. Жұлдызлар группасы, яғни атақлы, сәл болса hem танықлы деген жігіттер. Өзіміз қоламасақ кім қолайды, ja? Одан кейін ертең группа, old group жігіттер. Group of old, яғни ескілер группасы. Алдынан сәл болса hem ертерек бастаған, алдын бері таныс деген жігіттер. Басқа группаларға қарағанда көбірек тануға болатын жігіттер. Ертеректен бастап ойнайтын командар, ертеңгі группа. Ескілер командасы, группасы. Ал үшінші күн болса жігіттер, өлім группасы. Так, даже ұлыма айту қиын үшінші күнгі топ 5-ті. Басқаларым қиын жігіттер. Kingsbar, Knight, and Nova, Annex. RGG, Spar. Что-то великий Кэнга идет ход. Ну что? Спар, Ажель, Сон, Еда, Равен. Kingsbar, RG 95, Nova, Annex, Kingsbar, MG. Ne fight korumus bu gözükçe karaymış, akalastık burayız. Annex. Ya kartada yakın bu korup bırak, aralık bağışlak. Даже финалға шығу үшін қаншалық күрес Халфастан киберспортында. Біз регион. Жеті команда, 21 игрок, командалық ойын жаңа көріп жатырмыз. MG Stranger ғана қалды, 4 kill. Неде болса топқа ілігу үшін харекет, жалғыз бұлына қарамастан. Kingsbar 4 kill. Да, алдыңғы чемпион. Дегенмен басқа командарым қалыс отқан жоқ. RGG 8 kill. Exe Уэра, инсайд, Комчик, Миран, Нова, Малткил, Эникс, 0.
Боже, ол новая игрушка. Эникс. X-Power. Жеткил. Bak RGG yine de. Bir daha. Tabii. Tabii qana qaldı. Bir maydanda jigер. Oyun ters aylanıp ketdi ga. Minus. Azik. Stranger. Sumuzda emas pe? 4 komanda 9 игрок. Хомщик. Уэро. Миран. Газик. Ага. RGG'da bir xil temazayda 14 komanda. Bak 4 komanda 8 игрок. MJ Stranger 1 komandasini o'zgarishida regionda solar. Exe. Da, почти Хомщиктің бір өзі қалай. 3 solar. RGG'da. Şu komanda 5 игрок. Жақсы. Hozirda top 3'te 95 region. MJ nasıl geçer? RGG Reginek Tem 17 kill. Jabon emas. Birinchi o'rinning o'zida 15 PTS, ikkinchi o'ringa 12, uchinchi o'ringa 18, 6, 5, 4, 3, 2. Beshinchi o'ringa bo'lsa 12-chi o'ringa 1 PTS. Stranger One Snox tanıcı tarafından. Region minus. Last minus. Tak player'den Stranger granat aşırıldı. İsomen RGG top. Және bir mırtı. RGG Reginek Tem яғни 12 22 kill вообще. Azik Lask tak player Vans. 22 kill менен RGG birinchi o'rin. Ayran qaldim sigir RGG 22 kill top 1. Reginek Tem 22 yani killga PTS вообще 22 PTS и birinchi o'ringa 15 PTS verilsa вообще bir matchning o'zidan 37 PTS olib ketib o'tiribdi. Reginek. MJ ikkinchi o'rinda 4 kill. 95 region 4 kill, 3-chi o'rinda. 4-chi o'rinda Exe Squad 8 kill. Yomon emas. 5-chi o'rinda Kings Power 7 kill. Yaxshi. Next Family ya'ni 0 kill. 6-chi o'rinda, 7-chi o'rinda bo'lsa Nova. Kill qilibdi. Yaxshi. 8 kill Nova. 8-chi o'rinda Night Wolf, ya'ni asqarlar 0
Üçüncü orunda, 9-nji orunda kızlar var. 4 kel, arkasında bir keladi. Yağni kızlardın görüp tursak arkasında ornu var. Tolka kızlar. Şimdi игроктардын da arkasında ornu var. Siyas. Gara Kafat Goat 9-nji orunda 0 kill. 11-nji orunda Kongrati Sport 0 kill. 12-nji orunda S4S 0 kill. Straight 3 yani 13-nji orunda 0 kill. Sensei 0 kill. Gara Karabak 0. Alfa 16-nji orunda 0 kill. 1-nji orunda Reginat Tiam 22 kill. Top 1. Keçik жак кийинки матчка барышыга үмүт. Азик. Ең көп kill кылган ел 7 kill. Нова как ең жакшы игрок. Финишер. Так плеер. Аха, бул да RG игрока.
Ибай, жігіттер. Шаршап кеттік қой. Как? Осалымыз керек. Ибай.
Так, бүгінгі бірінші күнгі орында тұрды. Экзе 95, X-Power, Каркалпак, Straight 3, Nova, SS Sigma Squat яғни RGG, Мурат eSports. Так, дауыс барлығы жасын. Ремо, Харикен, что тек 3 килл. Қазірде. Мурат eSports и... RGG. Мурат eSports. Эверест, Батя, Лауля, Века, Аха, Азик, Ванс, минус. Мурат eSports. Жалғас. Ласквейс. Бека. Жалғыз жүргақ. Күнін топты өрмет қан. RGG. Әзірде минусқа шыратылды. Мурат eSports тарапынан. Мурат eSports енді жалғымай алдыға адем жасаса болады. 10 команда 34 игрок. Миран, Комчик, Инсайд, Гуэро. Регион. Найт. Өзбекстан командасы. Токен, Тучо. Барзе, 4 килл. Жаман емес. Стрейт. Там Space, Water, Straight, Enix, Lonely, Luna, Махарга матч, Каптен, Стрейтер и Урока. Что там, что-то. Нова. Мурат eSports. И МГ.
Stranger, Slasher. Подожди, ха, ну. Nova. Да, техничный жақсы Nova. Көз құрметтер бақылауда. Дауыстыны қарабастан. Шоқ бұл жақта. Қайықтағы жалғыз. Да, стрейдер бар. Ебать, Nova. Өзіне еп атыпты. 8 кал, МЖ. Минус. Жігіттер, барлық команда, күшті команда жоқ. Барлық командалар күштілер тең. Бірде бұлай уатыпты. Бірде жеңсе, бірде жеңіл уатыпты. Хомщик, Миран, Инсайд, Уэро. Так, сон, вообще, берда. Равен, 8, 11. Стрейт командасы, X-Power командасы виноват. Идет. Жалғыз қолына қарамастан. Жеті. Кел. Следующий. Минус скотч, что ли? Экзе. Год. Без команда. Уник игрок. Экзе. Yani Sigma Squad. Straight push. Sigma Squad. Экзе. Против Squad. Легать. Нова. Джокер Шах. Тут 8 кил. Нова. Жаланда. Өзбек командасы. Экзе. Есть. Сквад. Ират хочет. Бір кил. Ират есть фуат.
Словоландияда Бека Батя. Комчик Бека. СС Аспазида. Третий уж. Нова. Мурат Еспорт. Көріп тұрғаныңыздай Sigma Squad. Третий уж. Нова. Мурат Еспорт. 4 команда қалды. 10 игрок. Мурат Еспорт. Лавле. Вес минус. Алпил. Zonada nok. СС юлқынарса Мурат Еспорт не селады. Нова как зонада минус. 3-ке 4 күштер. Енді жаңа теңлесті. Бір игрок нок болған себеплі. Есесімде Мурат Еспорт. Да енді Мурат Еспорт юлқына өтті. Көш. Шева. Игрок біреу. Енді тек. Аптешкір олса. Вот, бұзақ қолақлап өреді. Батя, Лонели, Бека. Үш СС Sigma Squad. Жаңа жалында. Мурат Еспорт. Бұл командымыздан бұлайықта топ бірге көреміз.
2 3 Saskara. Bırak. Saskafa da var olacak da. SS. Gafa. Nok. Lavule. Beka. Asmın görsüzde. Al yendi. Saskara kaldı. Minus. Yo. Moya. Так, таблицу осукутто. Жан жоқ, стримді көріп есеплауға оқуымыз жетеді.
Айт. Ақырына шегем жетіп келдік ай. Егер 5-ші карта. Ё-моё, бірінші күн қиын болды. Да, қайтып не қылу керек, қайтып көрсу керек. Бәрін опыт аламыз ғой. Енді кіріп бұл қателіктер болмайды қайта. Так, башига металл. Задержка, жігіттер, шаттағылар. Задержка 3 минут. Так. Да, 5-ші карта. Машырып кетеді ғой. Нормально өткізейік деген жоқ. Даже менің де ұйқым келіп отыр. Матчтағы олардың бәршесіне рахмет, ақырын ішкен бірге болғанлары үшін. Ал душа. Биік Лего, сезон 2, бірінші группа, бірінші күн. Да, қыздар бар, NX бар, Street 3, Night. Да, орталығы көрініп отыр ғой. Альфа, MG, Power, Nova. Как ярко, пак, шотник, Реймов, Нова, Джокер. Шотник. Шотник. Да, бірінші моторы. Экзак, яркарғы пак, Нова. Үш команда бір жерде. Да, 6x сразу. Лучше жақсы.
Pink жақсы. Ya так жігіттер, бүгін пик шаймады ya. SS Got Gafa Gara King. Fight Керкаропак, новада болатын ұқсайды. Шотник. Уже зона анық. Шотник бұл Керкаропак капитана. Экзі да келді бұл жерге. Жақын келді. Кайнсайт. Уэро, Миран. Нова шо. Нова экзі. Юрукларын оқылуда. Инсайт. Шотник. Ага. Ну вот, да, баркел. Экзида минус. Врага қате. Да, қыздарымызда бар жігіттер. Қыздарымызда ақына шеген топтер алып отырыпты. Эникс, капитан, Монах, Спеса. МД. Алдыңғы матчта МД Kings Power етері жалып кетті. Жиан Сұла. Қызлар. Яғни Girls Gang. Бомба қызлар деген ме? Жаман қызлар деген ме? Raven. Spot. Ket қалды. Raven қандай kill. Kill қалай тауғаны. Нова. Алдыңызда қасты беріп қойдыңдар ғой. МЖ. СС бар. СС одну пара еще. Найт. Сеф. 95. Ала. Экзем минус. Ага. Фу емес. RGG. Бір топ қойны жүрсе кейінгі тура анық құсайды ғой RGG-да. Басқа командар айту қиын қазірде себебі RGG. Екі матчта аяқ жіберді. Мен тынық ойнауға әрекет. Ақырғы матч болса ем, 5 картаның біреуі ғой жігіттер. Бұл да нәтижеге тәсір етеді. Шешуші.
Мен Алихан жарғаша ойнаймын жігіттер. Қайдым? Қайсы команда? Да, мен әзірде 3 минуттан кейін жоп беретін сәрге. Задержка солай. Инсайт. Е, бізде таудық файта. Нова, Kings Power қарсыласуға. Бүгінге бірінші қарсылас. Команда. Kings Power, Ажел, Бердақ. Және алдыңғы бірінші үлкен лигамыздағы чемпионлар. Kings Power. King финалға шыға ала ма қазірде көреміз. Ол кездері прям финалдың өзі болып кеткен еді. Қазірде финалға шығудың өзі қызық болып та. Алдыңғы финалдан да күшті. Әрбір группаның өзі. Әмме команда жігіттер өздеріне гуман астында. Даже шығаман деп айту енді. Бұл сөзіме жігіттер әрекет Ажел, Джокер. 3-1. Себебі берді алмайды. Үшеуін жолып дастай алғанда ғана қорзалады. Да, Ажел, шок, нок. Джокер, нок. Енді борзе. Еще аптечка ұру керек. Ажел, ертерек барса командасында тұрғызалады. О, так, Kings Power минус. Топ-5 проход, яғни жігіттер. Топ-5-ші орынға шегем тұрған команда. Килл, дес общий, жігіттер, общий сап бойынша килл. Орындағы килл, дес, яғни ашколар. Бәрі сапланап. Топ-5-ші орынға шегем тұрған 5 команда. Финалға жолдамалар. Әр группадан 5 болса, 15 команда. Емейман келеді, Титан Гейминг мировой чемпион. Белдегі еще жігіттер. Команда. Титан Гейминг Қазақстанның командасы Емейманға келеді. 16-ші команда. Найт Шоха. Израиль. Окей. Кинг. Да, чатта жерде қарап отырып айырып отқан шығар. Баста түсінбеушіліктер болды. Таза командарым көп кеп қопты. Найт, RGG. Яқырға 5-ші карта бұл. Найт, RGG қарсыласуға. Плеер бақылап беруде. Ласк. Ласке. WWS, яғни Найт рухын арасында. Да, Ласк деген рухымыз нок болып қалды. Аха, такпер. Екінші нок. Фускотқа қарсы. Молоть. Да, анық молоть. Да, өз килін алды. Енді басын күзге. Да, екінші
Üçüncü nol почти. Full squad минус. Так, плеер. Топ игрок. Как ержиға ақырғы матчты да, короче, өздеріне керекті очколарды алып бере алды. Давамlı. Еще там етуге болады. Нала, Жансулы. Етек, МПГ. Альфа ируқлары. Жансулы. Нала. Инсайд. Веро. Миран. Ясно болды. Жансулы. Минут. Зона груди. Мурат Еспорт. Мини. Нала. Ми, Эверест, Бека, Батя, Клаус, Зар, өзіңізді епте алады. Епте инсайд. Команда 26 игрок. Әзірде. Нова бар, СС бар. Көп көрініп атып көзімізге сразу. Барқарадан МГ да бар. RGG да әлбетте бар. 95 регион. Альфа да бар. 3 кел. Ротация Кингс. Мурат Еспорт. Эверест, Бека, Лавли, Ми, Батя. Вала. Зар. Альфа. Эверест. Қызлады жігіттер файтқа көрсеуді қайтпайды еш. Нала. Біз 10 команда жима, 5 игрок. Ертеңгі ойынымызда ем қыздар бар жігіттер. Көреміз. Минус. Ойымейден. Өсі көлпәді. Файтлайықты бә. Қыздар да жігіттер ұқламай, как ақырына шеген тұрып бере отырды. Дұшы. Құрмет етеміз. Эверест, Батя, Лаули и Бека. Регион. Енок.
Yes, Sigma Squad da күшті екен. Оның ақырында шекем кім екенін көрсетіп қақтан келген. Білмейміз. Қандай команда екенін өзін көрсетіп тұрыпты. RG 5 кило. RG ашын. Шырын шақырып, ең шықпай жақ па. MG. И 95. Акция. Жалғыз игрок. Мурат Еспорт. Фу, қазір тұра. Және топқа кіру керек. Кәкішінгі финалға жолын болған білу үшін. Ол топ бірге мен шыққан болса, өз алдына бұл ауырай. Топ бірме шықса. Шыққан команда. Нова. МЖ. Notlar var. İyi bulacaklar. Region. 95 yıllarda. İyi. Qanday iyi. SS. Gara. Жалғыз. Gara. Да. İyi de жалғыз игрок. Здесь спорт. Inside. Да. Бұл жетік RG үшін. Даулы файт сияқты. Борзия нок. Shit's going on there. Bir maydanda iyi tuvalet aylanıp kaldı işte. Şu komanda. 8 игрок, Мурат Еспорт, RG, Нова.
Фол жетіп келе алды ойнатқан шеген 9 киял. Много там файтқа араласпаса болмайтын мүлде түсінде Қоңырат eSport бұл жерде топта айырып қалды. RGG аяқ астынан деген кезде ана зат осалып қой ол матчта. Так. RGG меніңше кейінгі турға анық өтті. RGG так плеер кейінгі турға алып өте алды. Результат қашын шығады, результат ертең азанда шығады жігіттер. Өздеріңіз түскен есаплап қоя берсеңіз де болады. Мұны біздер тастаған уақытта, мынау қате ғой, мынау қате ғой деуге сразу өзіңізге жақсы болады. RGG 11 киял. Бірінші орында әзірде 5-ші картада. 5-ші карта Мирамар картасы. Бүгін 5 карта болды. Бірінші группа. Яғни жұлдыздар группасы деп аталды. Басқа группаларға қарағанда таныс көбірек. RGG 11 киял. Топ 1. Топ 2-де Нова. Өзбекстан немалар. Короче, как 8 киял жалғасы. Қоңырат eSport топ 3-де 9 киял. Топ 4-де Регион 95 регион 0 киял. SS Сигма Москва 3 киял. 5-ші орында 6-ші орында Экзе 1 киял. MG 1 киял. Масеке Цахияны 8-ші орында Каракалпак 2 киял. Альфа 3 киял 10-ші орында. 10-ші орында Қызарымыз 0 киял. 11-ші орында Найт 5 киял. Kings Power 2 киял. Street 3-0. Enix 0 киял. 14-ші орында. Ал жігіттер көрдік қой. Біршіге рахмет. Сізбен бірге болған, қолдап отырған біршіге душыға рахмет жігіттер ағайлар. Бүгін жаман емес, зор болды. Рахмет біршіге.